Келер жылы доллардың құны төмендеуі мүмкін. Америкадағы Йель университетіне қарасты зерттеу орталығының экономисі осындай болжам жасады. Оның пайымша ақш валютасы бірден 35%-ке құнсызданады. Болжам қандай көрсеткіштерге негізделген? Бұл жайлы бізге іскердің іс-айдарында әріптесім Талғатбек Әбдіқожа айтып береді. Рахмет, Азамат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Экономист Стивен Роучтың болжамы бойынша доллардың әлсіреуіне мемлекеттің ішкі қорындағы қаржы тапшылығы әсер етеді. Пандемия кезінде Құрама Штаттарда жұмыссыз азаматтардың саны көбейіп, ел экономикасы әлсіреп қалды. Бұл мемлекеттің валюталық тепе-теңдігін өзгертуі мүмкін. Йель университетінің экономисі Стивен Роуч осындай болжам жасады. Оның айтуынша, қазірдің өзінде ақштың ішкі қорында қаржы тапшылығы байқалады. Елде инфляция деңгейі жоғарылауы мүмкін. Сондай-ақ доллардың құнсыздануына Американың жаһанға ықпалының әлсіреуі әсер етеді. Оның үстіне президент Трамптың әкімшілігі қажет емес жерде Қытаймен сауда соғысын ашты. Бұған қоса ауи басшысы халықаралық ұйымдармен қарым-қатынасы ресми Вашингтонның беделін төмендетуі мүмкін. Ұлыбритания билігі елдегі байлардан алынатын салықты көбейтпек. Ауқат адамдардан жиналған қаржы коронавирус кезінде табысынан айырылған отбасыларға әлеуметтік көмек ретінде беріледі. Осылайша корольдіктің қаржы министрлігі мемлекеттік бюджет тапшылығының орнын толтырмақ. Себебі пандемияға байланысты қосымша шығындар көбейді. Салық жеңілдіктері жасалды. Салдарынан Ұлыбритания қазынасы 167 миллиард доллар кірістен қағылды. Сарапшылардың пайымынша қазынаны толықтыру үшін жинақ ақша мен жалпы капитал өсіміне салық салынуы мүмкін. Сондай-ақ үкімет ірі кәсіпкерлерге мемлекеттік облигацияларды сатып алу немесе жаңа жобаларға инвестиция құю туралы ұсыныс жасауы мүмкін. Сенат депутаттарының сайлауын өткізуге республикалық бюджеттен 254,5 миллион теңге бөлінеді. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының хатшысы хабарлады. Қаржы науқанды ұйымдастыру, мәслихат депутаттарының жүріп тұруы, үміткерлерге насихат жүргізу және сайлау бөлімшелерін талапқа сай жабдықтауға жұмсалады. Қаржыландыру жергілікті атқарушы органдардың есепшоты арқылы жүргізіледі. Ал өңірге қанша сома бөлінетіні сайлаушылар мен сол өңірде сайлауға түсетін үміткерлер санына байланысты үлестіріледі. Одан әрі қаржыны тиімді жұмсау аймақтық сайлау комиссияларына жүктеледі. Айта кетейік, бұған дейінгі сайлау науқанында әр депутатқа 400-600 мың теңге қарастырылған еді. Жоспар бойынша депутаттарды сайлау 12 тамызда өтеді. Бір жыл ішінде елімізде мүйізді ірі қарабасы 4%-ке көбейді. 1 мамырдағы есеп бойынша оның саны 8 миллион 800 мыңға жеткен, ал қой басы 22 миллионнан асқан, жылдық өсім 3%-ке жуықтайды. Ал ешкі саны керісінше 1,5%-ке кеміді. Жылқы саны 3 миллион 200 мыңнан асса, түйе 200 мыңға жетті. Жалпы биыл қаңтар мен сәуір аралығында мал шаруашылығы саласы 657 миллиард теңгеге өнім өндірді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,3%-ке көп. Ең жоғарғы көрсеткіш Алматы облысында 106 миллиард теңгенің өнімін шығарған. Топ үштікке Түркістан мен Шығыс Қазақстан облыстары кіреді. Жыл соңына дейін мал шаруашылығы саласы 2,6 триллион теңгеге өнім шығаруды жоспарлап отыр. Сондай-ақ жаңадан 9 құс фабрикасы ашылмақ, өнім негізінен ішкі нарықтың сұранысын қанағаттандыруға бағытталады. Қазақстан экономикасындағы іскерлік белсенділік әлі де төмен. Әзірге тек құрылыс пен қызмет көрсету саласының өне бойына қан жүгірді. Карантин талаптарына байланысты бизнестің өзге секторларында белсенділік төмен. Ұлттық банк мәліметтеріне қарағанда сәуірде іскерлік белсенділік индексі 37% болған еді, мамырда 44%-ке көтерілді. Яғни кәсіптің жартысынан көбі толық қуатта жұмыс істеп жатқан жоқ. Республика бойынша қостанайлық кәсіпкерлер іске бел шеше кіріскенде, мұнда өндіріс көрсеткіші 21%-ке өскен. Сарапшылардың айтуынша, көрсеткіштің артуына машина жасау зауыттарындағы белсенділік әсер етті. Себебі соңғы айларда өңірде жасалған жеңіл және жүк көліктерінің саны 2 есеге көбейген. Бүгін нарықтағы бағайдарында алмұрттың құнына шолу жасаймыз. Өңірлердегі тілшілер жіберген ақпарат бойынша жемістің бұл түрі Елордада қымбат екенін байқадық.
Қазақстан бойынша жеміс оңтүстік өңірлерде арзан болатыны белгілі. Мәселен, Қызылордада алмұрттың бір келісі шамамен 600 теңгеге алуға болады. Ал Түркістанда 650-ден. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында алмұрттың орташа бағасы 700 теңге. Қостанай мен Петропавлда жемістің бұл түрін 800-ден сатып алуға болады. Батыс Қазақстанда құны 50 теңгеге қымбаттайды, яғни Оралда алмұрттың келісі 850-ден. Елордада бір келі алмұрт үшін 1000-1200 теңге жұмсайсыз. Енді валюта бағамына тоқталсақ, ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың 1 доллары 403 теңге 83 тиынға тең, ал евро 456 теңге 67 тиын, ресей рублі 5 теңге 81 тиын деп белгіленген.